Петропавлдағы солтүстік фанер комбинатында өртті ауыздықтау бойынша тактикалық оқу-жаттығу дайындығы өтті. Шараға барлығы 8 техника мен 35 маманнан тұратын жеке құрам жұмылдырылған. Бейнематериалға назар аударыңыздар. Түнсіз жау айтып келмейді. Құтқарушылар осындай төтенше жағдайлар орындалғанда адам өмірін ажалдан арашалап қалады. Шығын көлемінің ұлғаюына жол бермеу арқылы жылдан уақытта жағдайды реттеуге тырысады. Ал бүгінгі тілсіз жауда ауыздықтау барысында 60 адам эвакуацияланып, бір адам өрттен құтқарылды. Жаттығу жоспары бойынша зауыттағы ағаш кептіру пешінің ішіндегі отты ауыздықтады. Осылай тактикалық жаттығу уақытымен алсақ, шамамен 40-50 минут, ау егер де кәдімгідей өрт болатын болса, онда көбірек уақыт кетеді. Онда өйткені өрттен қауіпті факторлар бар, сонымен уақыт көбірек кетеді. Әділет Ғалымов қалалық нөмір 3-ші өрт сөндіру бөлімінің қарауыл бастығы. Ол осы салада бір жарым жылға жоқ еңбек етіп келеді. Маманның айтуынша, осындай дайындық шараларын өткізу әсіресе жас өрт сөндіруші мамандар үшін аса пайдалы. Оқу-жаттығу жүрісінің барысында жеке құрам өздеріне керекті тәлім алды. Жалпы мұндай шараларды маңызы өте көп деп ойлаймын. Себебі қазіргі кезде жаңадан келген өрт сөндірушілер өте көп жас, 20-21 жас аралығында. Сонда өрт сөндірушілерге жоғарғы деңгейде тәрбие береді. Еске сала кетейік, мұндай жаттығу жиындары жоспар бойынша ірі мекемелерде айына бір рет ұйымдастырылып тұрады. Айнұр Досан, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.